Түзеу мекемесінде жазасын өтеп жатқан Қазатом өнеркәсіптің бұрынғы басшысы Мұхтар Жәкішевтің денсаулығы қатты нашарлап кетті. Бұл туралы информбюро KZ порталына Қазақстанның қылмыстық атқару жүйесі комитеті хабарлаған. Осы ақпаратты Жәкішевтің жағдайы туралы бұған дейінде айтып жүрген оның қорғаушысы Нұрлан Бейсекеев те нақтылады. 14 жылға сотталған Мұхтар Еркінұлы Семей қаласындағы түзеу мекемесінде жатыр. Жемқорлық бабымен айыпталған Жәкішевке 2010 жылдың наурыз айында үкімі оқылған. Оған Вена қаласынан Қазатом өнеркәсіптің заңсыз өкілдігін ашты. Астыртын касса ұстады. Күзетшіге заңсыз ақы төледі деген айыптар тағылған. Алайда Мұхтар Жәкішев тағылған айыптардың еш қайсысын мойындамады. Толықтай жабық жағдайда өткен сот отырысы 2,5 айға созылған. Жәкішевтің денсаулық туралы мәлімет берген комитет ол қамалғанға дейін де сырқат еді дейді. Қорғаушысы ол өздігінен жүре алмайды десе, комитет ол ақпаратты жоққа шығарған. Оған қоса Мұхтар Еркінұлы ұмытшақ бола бастады дейді Бейсекеев. Ал 42 айының соңына қарай ол мерзімінен бұрын шартты түрде босап шығуға өтініш бермек. Жәкішевтің сот үкімінде айтылған бірнеше миллиард теңгелік өтемақын төлеуге мүмкіндігі жоқ екен.